Ассалямағалейкум, тарихты сүйген адам каналының көрермендері. Бүгін сіздерге 5 және 10 ғасырлардағы арабтар жайлы айтатын боламыз. Ежелгі араб феодалдық мемлекетінің құрылуы. Араб түбегінің жер көлемі 3 миллион шаршы шақырым. Жердің көбін құм басып жатыр. Тек орталық бөлігі мен Йемен жері шаруашылыққа қолайлы. Ежелден Арабия түбегін арабтар қоныстанып келеді. Халқы егіншілікпен және мал бағумен айналысады. Суармалы егін шаруашылығы басым. Құнарлы көкорай жерде бау-бақша, жеміс-жидек өсіреді. Отырықшылықпен қатар арабтар көшпелі мал шаруашылығымен шұғылданады. Қалалар, қолөнер мен сауда дамыды. Ең ірі қалалар Нижрдан, Мекке, Таиф тағы басқа сауда орталықтарына айналды. Біздің заманымызда 3 ғасырларында Арабия түбегінде Лахмид патшалығы өмір сүрді. Лахмид әулетінің билеушілері тұсында бұл патшалық дамыған ірі мемлекетке айналды. Лахмид патшалығының күшейген кезі 7 ғасырлардың аяғы мен 5 ғасырлардың басы. Бұл патшалық 12 ғасырлардың басына дейін Сасанилік Иранға тәуелді болды. Арабия өндіргіш күштердің өсуі, феодалдық шаруашылықтың дамуы, мүлік теңсіздігінің тереңдеуі, сондай-ақ жаңа жерлерді жаулап алуы ірі мемлекет құруға негіз болды. Араб біріктіру идеясын уағыздау кеңейте қалды. Ислам идеясын таратушы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам 570 және 632 жылдарда өмір сүрді. Меккеде туып өскен ол өзін Алланың жердегі елшісі деп жариялап, арабтарды ислам дініне енгізуге уағыздады. Мұхаммед пайғамбардың діни уағыздарына қарсы болған Мекке қаласының билеушілері қасиетті Кағбаны басып алып, пайғамбарды қаладан кетуін талап етті. Мекке қаласының өзіне қолдау тапқаннан кейін Мұхаммед пайғамбар Арабияның екінші қаласы Ясрибке, қазіргі Мединеге барып паналауға мәжбүр болды. Сол жерде Медине халқынан қолдау тауып, Меккеге қарсы жорыққа дайындалды. Осы жорықта жеңіске жеткен Мұхаммед Меккені ислам дінінің орталығы деп жариялайды. Қағба әрбір мұсылман жылына 1-2 рет барып Алла алдында өз парызын өтеуге тиісті қасиетті орынға айналды. Мекке қаласын бағындырған Мұхаммед тек қана ислам дінін уағыздап қоймай, мұсылман мемлекет билігін өз қолына алды. Ел басшысы бола отырып, елді басқару үшін өзінің айналасындағы діни кеңесшілерін жинап ақылдасып отырды. Елдің билігі қасиетті Құран шариғаттары арқылы жүргізілді. Жеке меншік мұра ретінде сақталған ер адам әйел адамның жоғары бағаланды. Қолға түскен ұрының қолы немесе саусағы кесілді. Жер мемлекеттің меншігі саналып, Аллаға адал қызмет атқарған адамдарға беріліп отырды. Жер алғаны үшін оның иесі 3 жер салығын төлеуге міндетті еді. Мал шаруашылығында белгілі мөлшерде салық төлеп отырды. Мұхаммед пайғамбардың билігімен өз мемлекеттің адал қызмет атқарғандарға берілген жер иқта бөлік деп аталды. Мұхаммед Арабия түбегін түгелдей бағындырды, ислам мемлекетін құрды. Пайғамбар өлгеннен кейін оның ізбасарында халиф, пайғамбар ісін жалғастырушы, жолын қуушы деген мағынаны білдірді деген атақ берілді. Сөйтіп араб халифаты дегенде ірі мемлекет Мұхаммед пайғамбардың серіктері Абу Бәкір, Омар, Осман, Әли тағы басқа басқарды. Араб халифаты Иран, Сирия, Иордания, Армения, Египет, Бабилон жерлерін 648 жылы, солтүстік Африкадағы Ливанды 718 жылдары Гибралтар бұғазын арқылы Ферни түбегіндегі Испанияны жаулап алып, Франция жеріне дейін жетті. Шығыста араб халифаты Орта Азия жерін жаулап, Мерв Мағары қаласының халифаттың орталығына айналды. Сөйтіп Үндістаннан Атлант мұхиты жағалауына дейінгі жер араб халифаты мемлекетінде бағындырылды. Араб халифаты жаулап алған жердегі барлық халықтарға ислам дінін таратты. Араб халифатының саяси басқару жүйесі барлық жаулап алған жер мемлекеттік меншікке айналдырылды. 661 және 750 жылдары билікке басына Омайя әулеті келді. Омайя халифатының жері 5 жергілікті басқару аймағына бөлінді. Бірінші аймағына Иран, Ирақ, Шығыс Арабия, Хорасан және Орта Азия жері, екінші аймағына Хижаз, Имен, Орталық Арабия, үшінші аймағына Армения мен Әзірбайжан, Кіші Азияның шығыс бөлігі, төртінші аймағына Египет, Либия,
Трифолия бесінші аймағына Батыс Африка және Испания кірді. Әрбір аймақты басқару халифаттың үкімімен әмір тағайындалды. Әрбір әмірдің 2 орынбасары болды. Бірінші орынбасары әмірлікте салық және қаржы мәселесімен, екінші діни ісімен айналысты. Халифатқа қарамағандардағы аймақты басқарып тұру үшін өте көп әскер керек болды. Бүкіл халифаттағы әскердің басшысы халифтің өзі болып бас қолбасшы рөлін атқарды. Әрбір әмірлікке жергілікті әскери басқару жүйесі жүргізілді. Әскер бастығы дәрежесі жағынан аймақтағы екінші адам болып саналды. Омайя әулетінің негізін әлеуметтік тірегі арабтың феодалдық ақсүйектері болды. Араб халифатының саяси жүйесі: халиф жоғарғы мемлекет және дінбасшысы және омайя әулеті 661 және 750 жылдарда билік жүргізсе, Аббас әулеті 750 және 1258 жылдарда билік жүргізді. Әмірліктер: Иран, Ирақ, Шығыс Арабия, Хорасан және Орта Азия, Хижаз, Имен, Орталық Арабия, Армения мен Әзірбайжан, Кіші Азияның шығыс бөлігі, Египет, Либия, Трабология, Батыс Африка және Испания болды. Омайя әулеті билік құрған араб халифатында қоғамдық меккелер мен мешіттер салуға көп көңіл бөлінді. Сауда және қолөнер айтарлықтай дамыды. Сауда айналымын алтын динар мен күміс дирхам енгізілді. Омайя әулеті басқарған араб халифаты орта ғасырлардағы ең ірі мемлекеттердің бірі болды. Бірақ жылға созылған ішкі бақталастық араб халифатын әлсіретті. 750 жылы Әбу Мүслим бастаған көтерілістің нәтижесінде Омайя әулетін билік басынан қуылып, оның орнына Аббас әулеті келді. Мұхаммед пайғамбардың немере ағасы Аббастан тарадық дейтін араб халифаттары әулеті үстемдік құрған. Алғашқы 100 жылда халифаттағы феодалдық қатынас күшейіп, сауда өрістеді. Аббасилік халифат, әсіресе Харун әр-Рашид 768 және 809 жылдарда, Фин Мамун 813 және 833 жылдар тұсында кемеліне келді. Халифат Азия, Африка, Еуропа құрлықтарына қамтыған әлеуметтік державаға айналды. Бұл құрлықтың халифаттардың өздеріне тән тарихи, мәдени, діни ерекшеліктері болды. Олар әртүрлі тілде сөйлеп, өз салт-дәстүрлерін ұсынды. Бұл сияқты Алла құлалық түбінде әлемдік державаның ұстанды. Бұл сияқты Алла құлалық түбінде әлемдік державаның күйреуіне әкеліп соғады. Мұндай тағдырды халифатты қашып құтыла алмады. 13 және 10 ғасырларда халифат бірнеше тәуелсіз мемлекеттерге ыдырап кетті. Олардың ішіндегі ірілері Бағдат халифаты 750 және 1258, Фатималылар халифаты 909 және 1071 жылдар, Кордова халифаты 756 және 1031 жылдарда, Саманилер мемлекеті 875 және 999 жылдарда болды. 1258 жылы Шыңғысханның немересі Құлағу деген жауыз басқарған моңғол әскерлері Бағдатты басып алып, Аббас әулетінің соңғы халифы Мұстафимді аяусыздықпен өлтірді. Араб халифаты мемлекет ретінде жойылды. Ислам діні және Мұхаммед пайғамбар араб тайпаларының бірігуінің жаңа дін ислам діні жәрдемін тигізді. Ислам дінінің негізін қалаушы Мекке қаласының тұрғыны Мұхаммед пайғамбар жетімдік тауқыметін көп тартқан. Мұхаммед өз талабының арқасында іс басқарушы қызметін ілгеді. Өзінің бірқатар діни және саяси ілімдерін танысты. Меккедегі бай саудагер әйел Қадишаға үйлену өзінің түпкі арманы діни этникалық мәселелермен айналысуға мүмкіндік алды. Аңызда көп уақытында Хира тауында, Мекке маңында өткізіп жүрген Мұхаммедке көктен Алла тағала бүкіл адам баласына тура жол көрсету үшін Құран түсірді. Құранда Мұхаммедте табыс еткен Жебрейіл періште оған Алла атынан өз отандастарына жаратушының әмірін жеткізуді жүктейді. Мұхаммед бір ғана құдіретті Алладан басқа құдай жоқ деп пайымдады.
сен күллі адамға айтты, ал өзін Құдайдың өкілі пайғамбар деп атады. Ол арабтардың өзара жауласуы қойып бір дінді қабылдап бірлікте өмір сүруге шақырды. Ислам діні уағыздалды. 630 жылы араб тайпаларының көпшілігі ислам дінін қабылдап Мұхаммедтің билігін мойындады. Арабтар жаулап алушылардың нәтижесінде ислам діні әлемдік дінге айналды. Халықтың көбі Меккені ислам дінінің орталығы деп таныды. Қағба тасты тұрған жер исламның қасиетті орнына айналды. Сауд Арабиясы елдің ислам дінінің орталығы. Мекке қаласына барып қайтқандарға Алланың құлы қажы де атағын алды. Ислам деген сөз Құдайға бағыну дегенді білдіреді. Мұсылмандардың қасиетті кітабы Құран арабшадан аударғанда оқу деген сөз. Араб елдердің мәдениеті. Араб мемлекеттері Египет, Сирия, Палестина байырғы мәдениеті жоғары елдер еді. Бұл елдер араб тілінде кеңінен тарады. Араб халифаты жерінде мектеп, медреселер ашылып, оқу араб тілінде жүргізілді. Мемлекеттік тіл араб тілі болды. Мектептерге Құранды оқытуға басты назар аударылды. Ислам діні рухани қазынаның көзіне айналды. Қолөнер жоғарғы деңгейде дамыды. Мақта мен жүннен жеңіл және жоғары сапалы мықты маталар тоқылды. Ирандық кілем тоқушы шеберлер даңқты дүние жүзінде белгілі болды. Сирия ашық түсті жібек маталар, шыны ыдыстар өндірілді. Дамаск, Шам шаһары қаласында қару-жарақ жасалды. Олар жасаған семсер қылыш пен сауыт шетелдерге жоғары бағаланды. Араб көпестері сауданы кеңінен өрістетті. Олар шөл далалар мен биік тау асуларын басып өтіп Қытайды жібек пен ыдыс аяқ танысты. Теңіз жолында пайдаланып Үндістанның маталар мен асыл тастар әкелді. Араб көпестері батыс Еуропа мен Еділ жағалауларында жиі болып отырды. Қазақстан мен Орта Азия елдеріне келіп, ұлы жібек жолы бойында қалаларды сауданың дамуына ықпал жасады. Адамның ең басты көрігі білім деді арабтар. Халифаты математика, астрономия, география ғылымдарында дамыды. Бағдат қаласында үлкен кітапхана жұмыс істеді. Бағдат пен Дамаскіде обсерватория болды. Күрделі аспаптарды пайдалана отырып астрономия мен жер көлемі есептеп шығара алды. Аспан әлемінің жұлдыздарының орналасу тәртібін сипаттап жазды. Араб жер жаһанды аралап Қытай, Үндістан, Орта Азия және Қазақстанның елдеріне болып көптеген кітаптар жазып қалдырған. Батыс Еуропа елдерінің болғанда жүрген жерлерінің карталарын жазған. Араб әдебиетінің ең үздік туындысы бізге келіп жеткен мың бір түн хикаяты. Араб поэзиясы, араб ақындарының өлеңдері күні бүгінге дейін дүниежүзі халықтарының әйгілі. Араб сәулет өнерінің үздік туындыларына адамзаттың күні бүгінге дейін таңғалдыруға араб сәулетшілері тамаша сарайлар, мазарлар мен қамалдар, мешіттер салды. Мысалы, Иерусалимдегі атақты Әл-Ақса мешіті мұсылмандық сәулет өнерінің озық туындыларының бірі болып саналды. Африка мен Ферни түбегіндегі араб елдері ірі мәдени жетістік тертініне келді. Еуропадағы ең жоғарғы мәдениет ошағы арабтардың иелігіндегі Кордоба мемлекетінде шоғырланды. Мұндағы ірі университетте бой көтерген Кордоба университеті тағы басқа араб ғалымдарының астрономия саласындағы еңбектері Еуропа астрономиясының негізін салды. Осы күнге дейін көптеген жұлдыздардың аттары ғылыми мәдени терминдерді араб тіліндегі атауын сақтап қалған. Философия ұғымдарын осы араб ғалымдары дамыды. Әлемге кеңістігі жөнінде ілімді туғызды. Әлемдегі жаратушының әмірлерін ғайыптан пайда болды дегенді теріске шығарды. Бұл салада кордобалық философ Ибн Рушд елеулі еңбек етті. Мұны Флатоми еңбектерін негіздеген ғылым география өркендеген араб тарихшысы Географ Әл-Мусади заманауи тарихы атты 30 томдық тарихи географиялық энциклопедия жазды. Араб саяхатшылары Европаға, славян елдеріне барып, олар туралы қызықты мәліметтер жинады. Көптеген елдер мен теңіздер карталар жасады. Арабтардың үйлері тасқа қашалған ою-өрнектер мен қабырғалары мен едендерді жылтыраған кірпіштер мен мозаикамен өрнектелді. Ислам діні
адам кейпін, сондай-ақ жануарлардың бейнелеуге тыйым салды. Алайда өнердің тоқыма, зергерлік сияқты түрлері, сәулет өнері биік сатыға көтерілді. Шеберлер нәзік өркениеттің неше алуан әсем түрін туғызды. Араб әріптерінің әсемдеп жазу немесе өсімдік және геометриялық пішіндерге негізделіп жасалған күрделі өрнек түрлері арабский деп аталды. Жоғарғы дамыған араб мәдениетінен еуропалықтар көптеген бағалы ғылыми білімдер негіздеп оқып үйренді. Араб математиктері мен астрономдарының еңбектерін ортағасырлық Еуропа ғалымдары басшылыққа алды. Еуропалықтар арабтардың карталар сызу, компас пен глобусты пайдалануға үйренді. Ибн Синаның Абиссина латын тілінде аударған медицина жөніндегі шығармаларын 13 ғасырларға дейін Еуропа дәрігерлерінің қолдап тастамайтын кітабы болды. Еуропаның халифаты өнерінің мәдениетімен негізін арабтар жаулап алған. Испания арқылы танысты. Кордобадағы университетте орасан үлкен кітапханалар осы кезге дейін сақталған. Ежелгі Грекия және Рим қалалары мен жазушыларының еңбектері де араб аудармалары арқылы белгілі болды. Араб мәдениетінің қазақ жеріне игі әсерін тигізді. Арабтар біздің жерімізге мешіттер салып, медреселер ашты. Арабша оқып білім алған қандастарымыз есімдері әлемге әйгілі